Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Рахаблог. Достар, біз бүгін Roblox ойнайтын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, иә достар, біз бүгін внедорожный деген машинаны ойнайтын боламыз. Өте қызық сияқты. Так, перезапуск процесс дейді. Так, 100 уровень дейді, кстати, бұл жерде. Иә достар, сіздер лайк басып арнама жазылыңыздар. Давайте, достар, 500 подписчикке жеткізіп тастайық. Ал біз видеомызды бастаймыз. Кеттік. Че там, қарындас? Уай, бом, машинаны шығара салдым. Так, походу, мен мынаны 55-ке алам. А, бұл тегін ба? Типа тегін машина ғой мынау, иә? О, зор ғой. Это 50. Мил, миллисекунды час дейді. Так, кеттік, достар. Біз видеомызды бастаймыз. Уже ма? Чекпоинт болмаса мен жылаймын. Кеттік, все, ана қызға жетіп алайық. Білесіздер, достар, тоже тез-тез өтіп кетеміз. Пока ешкім жоқ сияқты. А, нитро бар ма не? Ой, нитроң не екен ғой? Итеріп жүрсек қалай? Итере алмайды екенбіз, ә? Бергелу! Ма, 280 доллар беріп жатыр ғой. Не үшін? Бұл неге? Так, ручный тормоз дейді. Артан соғамыз қазір. Ема. Артына шығып кеттім, қараңыздар. Қазір жол бермейміз. Ә, мен осып кеттім, ля-ля-ля. Ашуыңды бас, ашуыңды бас. Құлап қалдым. Өй, базар жоқ. Шумахерсің ғой сен деген. Так, кеттік. 6-шы уровень. Керемет. Маған басқа машина берсе зор болатын еді, достар. Ана бір. Ей! Ей! О, чекпоинт. Көрейікші, машина сатып алуға бола ма? Сатып алуға болады екен, достар. Давайте, не істесек болды. Давайте лучше пока біз ақша жинай берейік. Жолда қазір потом 2000 долларға ма, либо 1000 доллар ма жиғаннан кейін тәмә бір машина сатып алатын боламыз. Так, кеттік. Чекпоинт не екен ғой, мына флаг тұрған нәрселер. Қызыл флаг. Так, керемет. О, у менде, достар, 1000 доллар бар, керемет, қараңыздар. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Мынау кім тағы? Ме, сына реалистичный. О, мынау қыз маған жетіп алды, молодец. Бүйтіп қойса қалай алады? Құлап қалайын деп отыр ғой. Ай, жалмауыз. Жол бермеймін саған. Ей, ана жерде бір игрок жүр. А, түсіп кетті. Түсіп кетті анау, сауап. Ей, мына жалмауыз чекпоинт тауып алыпты ғой. Сәлем. Итіңіз әдемі екен. Кеттік. Ох, ема, сен машина сатып алдың ба не? Молодец. Көреміз қазір қандай машина дейтінін мені. Мә, ана судың ішіне кіріп шығып жатыр машина. Фантастика ғой, достар. Ана қыз жеткізбеймін ғой, короче. Ана бала жетіп алу керек маған. Ну, хотя, наверное, бірінші орын, екінші орын деген жоқ екен. Так. Жете алмайсың маған, ей. Так, таулар ма анау? Тастар. Мә, керемет екен машина. Ей, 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 түсіп кеттім мен. Анау да түсіп кетті. Мен түссем, ол да түседі екен. Ладно, кеттік. Давай, бауыр. Қарындас, жетіп ал маған. Наверное, кішкене қиын екен. Керемет, наверное, вообще қиын болатын жер қазір. Мен былайынан кеттім, қазір ана оң қарай кетеді. О, мынау тормозы жоқ қой, машина аласың ба, немене біле. Давайте біз 2000 доллардан кейін машина сатып алайық. Алдым 17-ші уровеньдемін. О, мыналарың былай-ақ өте сақ айтады. Сен қателесіп дедің ба? Ей, нет, нет, нет. А, мынау ма? Ай, нет, нет. Ей, мен қалай істеді ана қыз? Бүйтеміз онда. Қараңыздар, достар, біз баяғы фокусты қолданамыз. Бұны білем, это моя школа, достар. Машинаңыз аударылып кетсе, ені басып шығып кетесіздер, и неден сразу машинаны қайтадан алып алсаңыздар болады. Ой, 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 ашуыңды бас, ашуыңды бас. Айдаса, ойбай, түсіп кеттім. Давайте машина сатып аламыз, 2000 долларға. Мына машина сатып аламыз да, давай мынаны сатып аламыз. Кән машина. О, міне, міне. Вау, типа гелик сияқты екен. Осындай машиналар тауға жақсы дейді ғой. Қашып көкең айдап келе жатыр мында. Так, өтіп кетуіміз керек. Бибілдайтын жоқ екен. Ені бассам түсіп кетіп жатыр ғой, короче. Ені бассам түсіп кетеді, значит. Ей, обгон жасап өтіп кетеміз қазір, қараңыздар. От первого лица қойылмай жатыр, что-то достар. Циклический камера дейді. А, вот. Қараңыздар, от первого лица бар. Ей! Не болып кетті? Машина түсіп кетті оның. Е, мам, мына жер қиын ба не? Қазір, қазір, қазір жетіп аламын, күте тұрыңдар, күте тұрыңдар. Айдап, асықпаймыз, асықпаймыз. Все, керемет, енді тезірек барайын. Тезірек бар, тезірек бар. Ойбай, ойбай. Уа, сорлы, бірінші шығып кетуім керек еді, мен деген жеткізбеуім керек еді мынаға. Ана жалмауыз шығып кеткен қарасаңыздаршы. Е, машина сатып алсай сен, родной, ё-моё, немене білесің? Ай, бұл да бір. Ана қыз озып кетті менен. Бош тез. Ох, има. Так, түсіп кетті анау. Ана мініп алғанша екеуі. Так, қараңыздар, камераны ауыстыруға болады. От первого лица қиын екен. Озып кетуіміз керек, озып кетуіміз керек. Давай, давай, давай. Артымызда ешкім жоқ, мынаның қасына отырып алған, короче. Так, бірінші шығып кеттім. А, жоқ. Кеттім. Так, мына жалмауызға жетіп аламыз, қазір көресіңдер. Мынауың тайып кете берді, тек. Ұшып кеткенсің ғой. Мынауың вообще екен ғой. 200 километрмен кетіп бара жатыр. А, вот как мына жалмауыздың істеп жатқан тірлігін қараңыздар. Моя школа, достар, моя школа. Так, 930-дай долларым бар екен. Қазір көреміз, көреміз. Газ, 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 газ. Анау озып кеткен ба? Қаяқта анау біреу? А, сабақ түсіп кетті анау. Е, мына пойыздың жолы ма екен? Хә, жете алмайсың маған. Өле, қораға кірдім деген осы екен ғой. Ей, деп шығып кетеміз, короче, достар. Ешкім көрмесін. Так, машинаны фак етеміз. Ламборгини бар екен жерде. Андай екен бірақ, ақшалай тұрады деген. Так, біз песокқа келдік. Керемет. Ешкім көріп тұрған жоқпын алдында. Ойбай, ойбай, машина не болып кетті менен. Ойбай. Ойбай, деймін, достар. Так, неден былай өтеміз. Қар ма, не мынау вообще? Аппақ. Былай бара берейікші. Қотыр жолмен дұрыс қой. Секіріп жатырмын ғой. А, ақшам жетпейді екен ғой, басып қойғанша. Так. Кеттік. Өтеміз қайттан. О. Мына бір жаман игроктар аз ба деймін. Ай. Бағана 3-4 игрок жүрген екен. О, су. Мә, судың ішіне кіріп шығып жатыр ғой деген. Так, керемет. Былай барамыз. Былай. Уассаған, достар, мынаның арасын өту. Орман жаққа келіп тұр. Типа онлайн қандай сияқты екен. Воу, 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 воу. 3000-ға жетіп қалды, достар, 4000-ға бір не сатып алам. Әдемі, әдемі. 3000-ға жеттім ғой, ең зор. Так, мына жерден өтеміз. Қотыр жерден. Қарға келдік па не, біз уже керемет. Іздер қалмай деген. Қар шығар, надеюсь. Ойбай. Так, керемет. 100-ші уровень деген. Ойбай, достар. Видеоның соңына қарай жетейін деп тұрмыз. Ой, соғыс қуанышы. Баллондар әдемі екен. Дискісі тоже әдемі екен өзінің. Так, тайып жатыр машина. 4000 доллардан кейін машина сатып аламыз. Либо 6000 доллар ма, достар, қалай ойлайсыздар? Давайте 6000 долларға скоростьпен айдайтын машина аламыз. Еба, мен бір игрокқа жетіп алдым, достар, қараңыздар. Еба, бір игрокқа жетіп алдым, қалай? Мен мына жақта ойладым, бір игрок жоқ па деп. Так, мұздан өтіп көрейік. Тырысып көреміз. Анау жалмауыз пешком кетіп қалды ғой. Чё там, родной? Өте алмай жатсың ба? Мен кенде машина алыпты анау. Бұл бәлінен бері ойнап жатыр, еще нерден өте алмай жатсың ба? О, бауырым ау. Жүрсе сен опытный алын өткізіп береді. Ей, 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 ашуыңды бас. Жалмауыз, итеріп жүр мені. Так. Кеттік. Ладно, 6000-дай жинайық. 6000-дай жинай берейік, лучше. Так, ананы жетіп қалдым. Керемет. Газ, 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 чисто газ. Ол бәрібір құлайды бір жерден. Мынау деген асықпай кетіп бара жатыр ма? Аударылып кетті. Ей, деп осылай түсіп кетеміз. Керемет. 2000 доллар қалды, достар, 2000 доллар. Мен даже тағы бір игрокқа жетіп алдым. Қараңыздар, ойнап жатыр екен ғой мына жақта крысалар. Әп, бәрекелді. Маған айтпай, ол не деген олардың ше? Бауырым, қойса ондайыңды. 4000 долларға аламыз осынан. Алтынды күте салайықшы, мақұл. Күте салайықшы, алтын. Ең қымбат сайын машиналар не қатты айдау керек, походу, иә? Ой, уже мен қалып кеттім ғой, не істеп жатсың? Давай, давай, тезірек. Гони, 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 гони. Тормоз, тормоз, тормоз. Достар, опытныймын ғой, көрдіңіздер ма? Бірақ ана жерден қалып кеткен болмады. Так, ар жақта жүр, керемет. Жақындаймыз. О, тұрамыз да газ басамыз. Ей, а, секірмей қалдым. 5000 доллар қалды. 5000 сонымен 6000-ға бір тема. Босай тез уақыт ұстап жатсың ғой сен. Арадан 2 сағат өтті. Аналар кетіп қалатын болды ғой. Достар, нечестно ойнау. Так, мына жері қиын сияқты походу. Ой, анау машинасы келмейді ғой мына жерге, жынды ма? Мен ұқсап өту керек қой, қазір ананы жетіп алайыншы. Достар, болмады мынау деген. Пешком бара саламыз, достар. Екеуміз де пешком барып бара жатырық, қарасай, достар. Гитарасы әдемі екен, скині де әдемі екен. Көрейікші, скин қандай екен. Ой, бұ. Түрі деген соус көп тұр ғой. Мен деген испанский сияқты шапкамен, сап-сары шашымен. Так. Пешком кетіп бара жатқанымызды қарасайшы. Бұлар да біледі екен, қақпастар, ай. Так, тұрамыз да фк етеміз. Кеттік. Ананы жетіп алуымыз керек. О, мынау төңкеріліп жатыр ма әлде? Родной? Мә саған. Мен жазасын алдым, достар. Мен итеріп жүрген ол баңгілде. Баңгілде ма? Или жаңгілде ма? Қалай? Ой, огородтың үстінен өтіп жатыр. Гүлдердің огороды деген ғой. Так, 1000 доллар қалды, достар. Сәл күтіңіздер, біз сатып аламыз. А, түспеу керек еді. Мен де ойнап жатқан клавиштің дауысы жаман естіліп жатқан сияқты ғой. Микрофон неде тұр да, достар, столымда тұр да, там көтеріп қойған жоқпын ше. Арттан келе жатқандар бар ма? Ана екеуі не істеп жатыр? Жүрсеңдерші. Қорқып тұрсыңдар ма менен қалып кететіндер деп. Так, мына жерден өтеміз, абайлаймыз. 81-демін, достар, 100-ге, давайте 100-ге жеткіземіз. Лайк басып отырыңыздар, достар. Каналыма тіркеліп, обязательно колокольчик ұмытпаңыздар. Так. О, зор келе жатырмын. О, наконец. Сәл қатты айдайтын жерлеу трасса еді мынау. Қайық екен ғой. Ага, мұнда қайық бар ма не? Кондиционер ма? Жете алмай қалдым. Осы машинада зор да тауға шыққанға, қыдырғанға бүйтіп қанша балдар. Ой-ой-ой. Ой, мынаға келіп түсіп кетіп жатырмын ғой мен. Нервіме тиме. Қайда кеттік? Абайла, секір. Той жол. Ей, мынау рельс бір жерде. 86-тан достар жақындап қалдым. Керемет. Жақсы. Ойбай, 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 қиын жол ғой мынау. Так. Кеттік енді, басып көрейік. Жайлап. Бісміллә дейміз да. Былайынан басамыз, былайынан. И давай дейміз. Все, керемет енді. Ой, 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 басып қалса бауырым. Бір скоростьпен қатты айдағым келіп отыр. Так. О, достар, 89, 90 болады. 10 чекпоинт қалды сонда, типа. 10 чекпоинт қалды. Ай, бей. КамАЗға нет, мынаны. Көмір. Аналар маған вообще жете алмайды, достар, сіздерге айтайын. Мына бір болмайтын жерге тіреліп жатыр. Айдасай, скоростың бар болсын сенің. Так. Жеттім. Так, енді ойбай. Ой, оны бүйте саламыз, достар, ойнамаңыздар оны. Бүйтеміз да, мынамен кеттік. Өтіп кетеміз. А, жете алмай қалдым. Так, пойыз жолдан өтеміз, достар. А, түсіп кеттім тағы. 5-ақ чекпоинт қалды, сонда түсіп кетіп отырмын. Давайте басқа машина сатып аламыз, достар. 10 мың дейді, мынаған жетпейді. Біз 4 мыңды, а, жетпейді екен. Мынаны көрейікші. Банглия қыз айдаған. Осымен, ойбай. Ұят болды мынау. Мынау ұят болды. Так, кеттік. Абайлай өтеміз. Ебей, неше грузовик бар мында. Дың, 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 дың. Так, чекпоинт ар жақта бар. О, выход көріп тұрмын, достар. Последний жолға келдік. Нормально, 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 нормально. 99-ға келдім, достар. Наконец-то жеттім бірінші боп. Бірінші боп келдім мен. Давай, до конца, до конца. Болмайды мынау. Неден түсамыз да, бүйтеміз да. Фк етеміз да. Машинаны айдатып жібереміз. Давай, достар. Бүйтеміз да, бүйтеміз да, достар. Фк етеміз. Гол. Лобби. Вау, мынаны қараңыздар, лобби бар екен ғой мұнда. Кәне, айдап көрейікші, скоростын тексерейікші, достар. Так. Милчас 64-пен ғана жүре ма не мынау? Айбы. 64-пен ғана жүреді екен ғой. Мынаны қараңыздар, достар, мынандай жер бар екен. Вау, вау, вау. Мында көптеген игроктар бар екен ғой, оказывается. Ойбай, мен білмеппін ғой. Қараңыздар, достар, мынаны қараңыздар, мынандай жолдар бар. Е, ма, мында көптеген. О, мұз бар екен, давай дрифт жасаймыз, достар. Дрифт. Дрифт. Тұр жолынан, өу. Тұрамыз, былайынан. Дейміз, бүйтеміз, да. Мында игроктар бар екен, оказывается. Ойбай. Давайте, достар. Ой, ля, мыналар не істеп жатыр. Давайте, достар, осымен видеомызды аяқтайық. Көп-көп рахмет. Ну, ойын так себе. Но достарыңызбен кіріп жарысаңыздар болады. Давайте, достар, осымен аяқтаймыз. Сау болыңыздар.